Бәріңізге сәлем, ерекше дәмді ұн қуырдақ тағамын дайындаймыз. Ол үшін бізге ет қажет болады және қалауыңыз бойынша бауыр қоссаңыздар болады. Бірінші алдыменен етімізді турап аламыз, орташа көлемде. Өте ұсақтап қажет емес. Келесі кезекте біз бауырды да дәл осылай етіп турап алатын боламыз. Етімізді бөлек ыдысқа салып қоямыз. Бауырымызды дәл осылай турап аламыз. Екеуін екі бөлек ыдысқа саламыз. Бізге қажет болады, осындай картоп қажет болады және пияз қажет болады. Бір дана. Екеуін дәл осылай турап аламыз. Енді біз қазір қазанымызға май құйып, етімізді қуырамыз алдыменен. Май құйып аламыз қазанымызға. Майға етімізді салып, аздап қуырамыз. Шамалы 1 минуттай қуырылғаннан кейін үстіне пиязымызды салып, жақсылап араластырамыз. Пиязымыз жұмсарғанша қуырып аламыз. Дәміне қарай аздап тұз бұрышын қосамыз. Етіңіз ашылау болса, тұздалған болса, тұзды аздап салсаңыздар болады. Шай кесемен 1 кеседей үстіне су құямыз. Қайнағаннан кейін біздің етіміз пісуі керек. Енді қазанымыздың бетін жауып, піскенше 30 минут көлемде пісіріп аламыз. Оған дейін біз қазір қамырын дайындаймыз. Суымыздың үстіне тұзын, жұмыртқасын салып араластырамыз. Тұз ерігенше ұнымызды алдын ала дайындап қоямыз. Ішіне ұнымызды салып, мантыға және бешбармаққа илегендей қамыр илейтін боламыз. Бізде осы қамырменен 2 зуала қамыр шығуы керек, яғни 2 жайма қамыр шығады. Не қараңыздар, осындай қаттылау қамыр шығады. Енді жақсылап илеп алып, бетін жауып, 10 минутқа тындырамыз. Біздің қамырымыз кішкене жұмсаруы керек. Жұмсарғаннан кейін ыңғайлап алып, 2-ге бөлеміз. Қамырымызды мантыға жайғандай көлемде жұқалап жайып алатын боламыз. Екі қамырымызды алдымен жайып аламыз. Қамырымызды жайып болғаннан кейін қазанымызды қарап, етіміздің үстіне жаңа дайындап қойған бауырменен картопты салып жібереміз. Біздің бауырды етпен бірге салмаған себебіміз сол тез піседі, сондықтан да кейін салдық. Көп піссе ол қатып кетеді бауыр. Сондықтан да осылай уақыт өткеннен кейін салдық. Енді бетін жауып, жай отта пісіре береміз. Картопымыз піскенше біз енді осы нанымызды табаға кептіріп алатын боламыз. Дәл осылай 4-ке бөлдік қамырымызды, табамызды қыздырып қойып, енді осылай табамызға сыйғанша 2 жағын пісіріп алатын боламыз. Яғни жартылай піседі бізде. Осындай түйіршік ақтар пайда болғанша қойып аламыз, табаға кептіріп. Ақ түйіршіктер пайда болғанша ғана қоямыз. Көп қоюдың қажеті жоқ, себебі сынып кетуі мүмкін. Тураған кезде шамалы уақыт қана қоямыз. Және барлығын қойып болғаннан кейін, кептіріп алғаннан кейін осылай жіңішке етіп турап шығамыз. Қамырдың барлығын осылай турап алдық. Етімізде картопымызда пісті. Қазанымыздың ішінде осылай су болу керек. Кішкене барлығы тартылып қалған болса, аздап жарты кеседе құйсаңыздар болады. Міндетті түрде ішінде су болу керек кішкене. Кеспемізді қазанымызға саламыз. Кеспеміздің үстіне осылай 3 ас қасықтай сұйық май құямыз. Шашып, бетін жауып 15 минут көлемінде баяу отта қалдырамыз. Сол уақытта пісіп шығады. Себебі жаңа бізде табамызда жартылай пісті. Енді осылай 15 минут қойғаннан кейін толықтай пісіп шығады. Барлығын жақсылап араластырамыз. Ұсына берсеңіздер болады. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта тегін рецепттермен көптеп бөлісетін боламын. Бәріңізге ас болсын.